Құрметті ұстазым, сізге деген алғысым шексіз. Сіз бізге мейірімділік пен адалдықты үйреттіңіз. Сізге бар жақсылықты тілеймін. Құрметті Жансая Тұрғынбай қызы, бүгінгі алғыс айту күніне орай сізге шын жүректен алғысымды білдіремін. Сіз бізге білім беріп, әрқашанда қолдау көрсетесіз. Сізге денсаулық, бақыт және табыс тілеймін. Рахмет сізге, мұғалім. Осы уақытқа дейін бізбен бірге болғаныңызға үлкен рахмет, Жансая Тұрғанбаевна. Сізге үлкен рахмет. Құрметті ұстазым, берген біліміңіз бен ақыл кеңес үшін мың алғыс. Жансая апай, сізді 1 наурыз алғыс айту күнімен құттықтаймын. Еңбегіңізге мың алғыс. Апай, сіз ең күштісіз. Ұмытпайсыз, ештеңе істемейсіз. Сіз бізді күлдіртесіз. Тұрғынбай қызы, сіздің еңбегіңіз бен сабырлығыңыз біз үшін үлкен үлгі. Рахмет сізге. Құрметті Жансая Тұрғынбаевна, сізді алғыс күнімен құттықтаймын. Сізге берген біліміңізге мың алғыс.